Are you doing present continuous questions? Алдыңғы сабақта present continuous-ды өткенбіз. Бұл сабақта present continuous-дің сұраулы сөйлемін үйренеміз. Сұраулы сөйлемде ағылшын тілдерінде білесіздер, now to be етістігі немесе басқа да жаңағы көмеш етістіктер I, he, she, it, we, you, they дегеннің алдына кетеді. Яғни мына жерде міне қарасаңыз positive. I am doing, he is working, she is going, we are staying, they are staying, etc. тағы басқа ya. Сұрау сөйлемде осы am is a алдына кетеді. I, he, we-дің. Am I doing? Is he working? Is she going? Are we staying? Are they staying? Etc. тағы басқа. Сөйтке қарайық. What are you doing? Не істеп тұрсың дейді, иә? Тығылып тұр екен. Басқа да мысалдар қарайық. Are you feeling okay? Өзің жақсы сезініп тұрсың ба? Yes, I'm fine. Thank you. Жақсы, рахмет. It's raining. Жаңбыр жауып тұр. Yes, take an umbrella. Кешіріңіз. Is it raining? Жаңбыр жауып тұр ма? Yes, take an umbrella. Yeah, зонтик алып кет дейді. Қол шатырыңды ал дейді. Why are you wearing a coat? Неге пальто киіп алғансың? It's not cold. Суық емес қой дейді. Так, мына жерде қарасаңыз, am is are сұрау болған кезде бірінші кетеді неде? Бірақ таңда осы осылардың алдына сұраулы сөздер қолданылатын моменттер болады. Егер де біз неге, кім, не деген сұрақтарды алдына қоятын болсаңыз, why, what, who деп бірінші сұраулы сөздер кетеді. Келесі осы to be көмекшісі кетеді. Келесі you, Paul, the children, she, they дегенді қолданамыз. Мысалға міне why are you wearing a coat дегенде. Келесі мысал what's Paul doing? What is Paul doing? Paul не істеп отыр? He's reading the newspaper. Ол газет оқып отыр. What are the children doing? Балалар не істеп отыр? They're watching television. Олар телевизор көріп отыр. Look, there's Emily. Where's she going? Қара, Emily. Ол қайда баратыр дейді. Who are you waiting for? Кімді күтіп тұрсың? Are you waiting for Sue? Сүйді күтіп тұрсың ба? Көріңіз ба, на жерде. Are you waiting for Sue? Сүйді күтіп тұрсың ба? Are you? Сен деп сұрап тұр, е? Келесі, who are you waiting for? Кімді күтіп тұрсың? Кім деген сұраулы сөз бар. Бірінші who, одан соң are, одан соң you. Келесі етістік waiting for. Study the word order. Сөздердің орындарына көңіл аударып үйреніп алыңыз. Бірінші сұраулы сөйлемде to be етістік кетеді. Is, одан кейін subject, he, Paul, they деген, одан кейін ing етістік. Is he working today? Is Paul working today? Егер де сұраулы сөз болса, бірінші сұраулы сөз, келесі to be, одан соң subject, одан соң ing. Where are they going? Where are those people going? Деп қолдана береміз. Қысқасы жауаптары yes, I am. Yes, he is. Yes, we are. Негативный жауап болса, болымсыз болса no, I'm not. No, he's not. No, we are not. Немесе no, he isn't. No, we aren't. Мысалдарды оқиық. Are you going now? Yes, I am. Is Paul working today? Yes, he is. Is it raining? No, it isn't. Are your friends staying at a hotel? No, they aren't. They're staying with me. Бұл жерде, егер де мына жерде сөздерді жаңа және де сөйлем құрылымдарын түсіну сізге қиындау болатын болса, деңгейлік курстар бар менде, соларды оқысаңыз болады. Хотя бы бір beginner мен elementary деп бітірсеңіз, мыналарды істеу әлдеқайдай оңай болады. Жаттығуларды орындайық. Look at the pictures and write the questions дейді. Сұрақтарға қарап сүрттер қарап сұрақтарды жазыңыз дейді. Мына жерде берілген сөздер бар, соларды қолданыңыз. Are you watching it? No, you can turn it off. Мына телевизор туралы сөйлеп тұр, көрдіңіз ба? Сен бұны көріп тұрсың ба дейді? Жоқ, өшіре сал дейді. Ал пауза басып ойланып, дәптерге орындайық. Орындадық па? Мен енді қазір жауабын айтамын. Орындамасаңыз пауза басып орындап алыңыз. Жауабы екінші сурет. Are you going now? Үшінші. Is it raining? Төртінші. Are you enjoying the film? Бес. Is that clock working? Алты. Are you waiting for a bus? Жақсы. Келесі тапсырма. Look at the pictures and complete the questions дейді. Енді суреттерге қарап сұрақтарды толықтырамыз дейді. Cry жылау, eat жеу, go жүру, бару. Love, күлу, look at, қарау, read, оқу. Сөйтке қарап осыларды толықтырамыз енді. Сұраулы сөйлемді дұрыс түрде.
What are you reading? Сен не оқып тұрсың дейді, я? Не оқып тұрсың? Мхм. Қалған паузаға басып, дәптерге орындайық. Орындап болдыңыз ба? Орындамасаңыз орындаңыз, себебі мен қазір жауабын айтамын. Ал жауабы. Екіге. Where is she going? Ол қайда барады дейді. Үшке. What are you eating? Сен не жеп тұрсың дейді. Төрт. Why are you crying? Бес. What are they looking at? Алты. Why is he laughing? Келесі тапсырма. Make questions from these words. Put the words in the right order. Мына сөздерді қолданып, сұрақтарды құрастырамыз. Яғни, мына сөздерді орнына қойсақ, сұрақтар шығады. Is Paul working today? Деген сөйлем шықты. Келесі. What are the children doing? Деген сұрақ шықты. Қалған паузаға басып, осы сөздерді орнына қойып орындайық. Орындадық па? Мына жерлерді айтып жіберейін. Так. Үшке, are you, мынау, а, мынау, you болу керек, көрінбей қапты осы жерлер, мынау, where болу керек, мынау, а болу керек, мына жерде, Jessica is cooking. Так, бұл жерге Jessica-ға what болады, мына жерге why кетеді, мына жерге is болады. Көрінбей қапты. Ал енді жауабын айтайын, үштің жауабы. Are you listening to me? Төрттің жауабы. Where are your friends going? Үштікі. Are your parents watching television? Бестіңкі деген ой. Алтыңкі. What is Jessica cooking? Жеті. Why are you looking at me? Сегіз. Is the bus coming? Келесі тапсырма. Write short answers. Енді өзіңіз туралы мына сұрақтарға жауап беріп, қысқаша жауап берейік. Мысалға, are you watching TV? Қазір телевизор көріп тұрсыз ба? No, I'm not. Жоқ, мысалға, иә. Қалған пауза басып орындап жіберіңіз, өзіңіз туралы мәлімет беріп. Жақсы, онда сабақ аяқталды, сау болыңыздар.